Қарағанды облысының Ақтоғай ауданында алтын алмас кәсіпорны бой көтерді. Бұл индустрияландыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан ғаламат жоба. Айта кету керек, облыс орталығынан жырақта жатқан Ақтоғай ауданында бұрын соңды мұндай алып өндіріс болған емес. Енді тың жоба жергілікті тұрғындардың еңбекке тартылуына жол ашары сөзсіз. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы баяндайды. Ақтоғай ауданында іске қосылған алтын алмас кәсіпорны өңірдің әлеуметтік ахуалын арттыруға бағытталған ірі жоба. Құны 21 миллиард теңге тұрады. Кәсіпорын толық өндірістік қуатына шыққан кезде жылына 3 тоннаға дейін саф алтын өндіре алады. Используется технология. Қоспалау арқылы алтынды ажырату технологиясымен жұмыс істеудеміз. Келешекте гравитациялық технологияны қолданысқа енгізбекпіз. Барлық қондырғыларымыз және технологиямыз оңтүстік Африка тәжірибесінен алынған. Таудан кенді қопарып, тасты борша үгіту, әрі одан алтында жырату оңай емес. Сол себепті кәсіпорын толықтай заманауи үлгіде жарақтандырылған. Фабрика 500-ден астам адамды жұмыспен қамты отыр. Солардың бірі Тілеужан Әбдіқұлов. Ол ен далада осындай ірі кәсіпорын ашылып, жайлы жұмысқа тұрам деп еш ойламаған. Менің міндетіме технология процестерін тексеру. Және автоматтандырылған жүйе аппараттарды жұмыс қабілеттерін қарап бақылау. Осы компанияда жұмыс жасағанына маған өте қатты ұнайды. Бүгінде алтын алмас фабрикасы мен Астананың Афина зауыты арасында келісімшарт жасалған. Олар кенді құймаға айналдырады. Көп ұзамай Ақтоғайдың алғашқы алтыны Астанаға қарай жөнелтілмек. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, Қарағанды облысынан.